Qora quti. Қайырлы таң. Сәлеметсің бе? Қалай жағдайың? Тыныштық па? Түнімен ұйықтамағансың ба? Иә, ұйықтай алмадым. Ертең Наргизаның тойы ғой. Бәлкім соны уайымдап, көп ойлағандықтан ұйқың келмей қойған шығар. Ол да мүмкін. Содан шығар. Сарвар тұрды ма? Жоқ. Бірнеше күн үйде бола тұрсын дегеніңнен кейін бүгін ерте оятпадым. Бүгін неге екенін қайдам, менімен бір түрлі сөйлесіп отырсың. Білесің ғой, өзім де уайымдап жүр. Бәрі жақсы. Шаршадым. Түнімен ұйықтай алмадым деп айттым ғой. Түсінікті. Жарайды онда. Мен жұмысқа кеттім. Жолың болсын. Алло, Юлдыз, қай жердесің? Үйіңнің жанындамын. Айтқаныңдай таңертеңнен келіп отырмын. Джафар кетіп қалды. Кіре беруіңе болады. Жарайды. Кел, Юлдыз. Өзіңнің жағдайың қалай? Өзімді күштеп әзер шыдап жүрмін. Неге? Болды. Сабыр сақта, бәрі жақсы болады. Мен бір нәрсе ойлап таптым. Не нәрсе? Біз Джафардың сыртынан аңдуымыз керек. Бірақ өзі мұны білмеуі тиіс. Ашуланып қалуы мүмкін. Қорықпа. Ол ештеңені білмейді. Алдымен кеңсеге барайық. Ізінен аңдайық.
Кеңседен шығып қай жерге барар екен бақылап көрейік. Таксимен барамыз ба? Меніңше солай істегеніміз дұрыс болар. Сарвар ұйықтап жатыр еді. Киімдерін кигізіп, әжемнің үйіне апарып тастайық. Содан кейін кеңсеге барамыз. Сонымен уақыт тез өтіп кетеді. Жарайды, кеттік ендеше. Аға, таңғы ас дайын болды. Аға? Аға? Таңғы ас дайын болды. Мақұл. Бұл жерде не қып тұрсыз? Бұл жерде неге тұрсыз деймін? Жай әншейін. Кешеде осы жерде тұрғаныңызды көріп едім. Бүгін де тұрсыз. Біреудің сыртынан бақылап тұрсыз ба? Немене, бұл жерде тұруға болмай ма, Дилора? Қайран қалам. Тоба, жай өзім тұрым, таза ауа жұтып тұрым. Жай әшейін бе? Иә, жай әшейін. Ой, Аллай, саған не болған, Дилора? Міне бүгінгі күнде келіп жетті. Тап бір түсім сияқты. Айтпақшы, мен бүгін әпкемнің үйіне барам. Әпкеңді өте жақсы көретін сияқтысың ғой? Әрине, өйткені әкем мен анам қайтыс болған соң, әпкем маған ата-анамдай болды ғой. Рас, әжем мені туған баласындай мәпелеп өсірді, бірақ сонда да әпкемнің орны бөлек. Әпкең ақылды әйел. Саған жаны ашиды. Сенің қамыңды ойлайды. Иә, солай, мен де өзімді әпкемсіз өмір сүре алмайтындай сезінем. Ой, қараңызшы, өмір ұзақ болады екен. Әпкем қоңырау шалып жатыр. Күзіп қоймай тезірек ал. Алло, сәлеметсіз бе, әпкетай? Амансың ба? Қал жағдайың қалай? Жақсы, рахмет, өзіңіз қалайсыз? Бәрі жақсы, рахмет. Сен қай жердесің? Біз Джавахирмен бір жерде жүр едік. Ертең той ғой, білесіз, жүрегіміз лүпілдеп жүр. Дұрыс. Өзімізде бүгін кешке сіздердікіне барып қайтайын деп отыр едік. Мен де саған соны айтайын деп қоңырау шалғанмын. Жарайды, келе бер. Саған айтатын әңгімем бар, сендерге қарап қызығам. Иә, айтқандай, Джавахирге сәлем айт. Жарайды, айтам. Күтем. Сау болыңыз, әпке. Кешке кездескенше. Міне. Ас мәзіріне жаңа тағам енгізіпті. Жеп көреміз бе? Иә, мейлі. Көрейік, е? Сәлем. Сәлеметсіз бе? Хош келіпсіздер, қыздар. Отырыңдар. Қалайсың, Тимур? Умардан хабар жоқ па? Жоқ. Хабар жоқ. Бірнеше күнге сұранып кетіпті. Істеп жүргенін көрдің бе? Немене, қоңырау шалсаң жауап бермей ме? Қоңырау шалып жатырмын, бірақ телефонын алмайды. Ол ертең тойға келуі тиіс болатын. Келер ме екен? Келеді. Сен уайымдама. Сонша жылдан бергі достарымыз ғой. Оның үстіне Зараның үйінде той болып жатқанда келмей ме? Білмеймін, басым қатып кетті. Меніңше, Лайло дұрыс айтады. Сен уайымдама. Көңілің алаңсыз болсын. Иә, сөйт. Көреміз. Қара Қобдиша жайлы әңгімені естідіңдер ме? Иә, кеше Зара айтып берді. Тым күмәнді нәрсе. Соңы не болар екен көреріміз. Иә, жақсылыққа болғайда әйтеуір. Үйінің жанына Қара Қобдиша тастап кетіпті. Зара қандай пікірде екен? Қызықсың ғой, Тимур. Қандай пікірде болушы еді? Әрине, мұны ақмақтық деп есептейді. Джафардан мүлде сезіктенбейді екен. Оның үстіне Джафар оған ешқашан опасыздық жасамайды. Ол өліп қалса да бұлай істемейді. Зара, онсыз да кеше Севинчтен жақсы сабақ алды. Мынау, күйеуінен сезіктеніп, ізінен адам қойған екен.
Ақыры өзінің шаңырағы шайқалды. Соның кесірінен отбасы ойран болайын деп тұр. Рахмет. Әсірелеп сипаттап бергеніңіз үшін. Солай, шындықты дұрыс қабылдап үйрен. Шықты. Зара, ұстамдылау болсаңшы. Аға, осы машинаның ізінен еріп отыруымыз керек. Аға, тек көз жазып қалмаңызшы. Зара, өзіңді бас. Бұл жерде не қып тұрсың? Мынау не нәрсе, аға? Үйдің суреттері ғой. Аға, бұл не нәрсе деп сұрап тұрмын. Бөлмеме неге кірдің? Менен бірдеңені жасырып жүрсіз, аға. Шыныңызды айтыңызшы. Есің дұрыс па сенің, Делора? Ештеңені жасырып жүрген жоқпын. Мен сізге сенбеймін, аға. Күні түні ана үйдің сыртынан бақылап жүрсіз. Мына жерде суреттері тұр. Олардан сізге не керек өзі? Не деп тұрсың? Есің дұрыс па? А? Аға, мен Зара апайға барып бәрін айтам. Ей! Білмейтін нәрсеге тұмсығыңды сұқпа. Аға, есіңізден адасыпсыз. Мені тыңда. Қазір бөлмеңе барып, есікті жауып аласаң, мен айтқанға дейін сыртқа шықпайсың. Түсіндің бе? Бөлмемнің сыртынан құлыптап қоймақшысыз ғой, иә? Өзің кетесің бе әлде? Жарайды, өзім кетем. Әр нәрсенің өз уақыты бар. Зарамен бірге сізді аңдып жүрміз. Ескертіп қояйын, сіздің соңыңыздан келе жатырмыз.
Міне, көрдің бе? Күдікте ештеңе болған жоқ. Бәлкім бүгін ұшырастырмаған шығармыз. Күйеуің үйден жұмысқа, жұмыстан үйге келіп жүр ғой. Мүмкін солай шығар. Жарайды, мен Сарварды алып келейін. Я, сөйт. Ендеше мен де түсіп, машинамды алайын. Үйіңнің артына қойып едім. Рахмет саған, құрбым. Оқасы жоқ, рахмет. Сау бол. Зара, келдің бе? Шай демдеп жіберші. Мен демдесем болмай ма? Йолдыз, бұл жерде не қып жүрсің? Зара қайда? Оны қайтесіз? Қорықпаңыз. Ол Сарварды әжесінің үйінен алып келуге кетті. Жарайды. Жүр, онда сені апарып тастайын. Өзімнің машинам бар. Үйден жұмысқа, жұмыстан үйге барып жүрген адал күйеу. Солай ма? Солай. Болды, қорқпа. Неге тез қайтып келді? Қорқпа. Жоғарға шығып тыптың шотыр, түсіндің бе? Қане, бол тез. Ой, Сәлеметсіз бе? сау саламатсың ба, Наргиз? Жақсы жеттің бе? Рахмет, өзіңіз аман есенбісіз, жезде? Иә, рахмет, қайдан жүрсің? Саған қош келіпсің демекші едім. Әпкем үйде ме? Жоқ, ол әлі келген жоқ. Қап, солай ма? Қазір кеп қалар. Мейлі онда. Жүр, үйге кіріп шай пәш. Шаруаларым бар еді, кейінірек келермін. Әпкетай. Әне, Заринаның өзі де келді. Әпке, сәлеметсіз бе? Аман есенбісің, жағдайың Ұлым, қалай? Сарғар, жақсы барып келдің бе? Рахмет. Жаным балам. Келгенің жақсы болды, қатты сағынып кеттім. Мен де сізді әбден сағындым, әпке. Амансың ба, әкесі? Амансың ба? Сенің халің қалай? Қайда болдыңдар? Жақсы. Сарварымен қыдыруға шығып едік. Үйде ішіміз пісіп кетті, келгенің жақсы болды ау. Саған бір сыйлығым бар. Жақсы нәрсе ме? Я, жақсы нәрсе. Жүр, көлеңкеде отырайық. Я, әлде ең дұрысы, мен жаңағы нәрсені алып келейін. Өзім алып шығам, анасы. Не керек еді? Сіз қай жерде екенін білмейсіз. Одан да ең дұрысы, менің бөлмемде отырайық. Жақсы. Жездең біздің әңгімені естімесін. Қиналмай жақсы жеттің бе? Шаршамадың ба, Наргиза? Жоқ, әпке, рахмет. Әпкетай, білгің келіп бара жатыр. Ол қандай сыйлық? Қазір көресің. Қане, Сарвар, бөлмеңе кіріп, киіміңді ауыстырып кел. Әпке, Сарвар да бізбен бірге біраз отырсыншы. Жарайды, қане жүр. Тыныштық па, Джафар? Иә, тыныштық, жай өзім. Бір нәрсе керек емес пе деп? Керек емес, Наргизада бір жұмысым бар. Қай бөлмедесің? Тезірек шығып кет. Қазір. Мұна жаққа кел. Үніңді шығарма, тыныш. Жүр.
Әжетайыңмен рахаттанып ойнадың ба? Иә, саған қандай тағам пісіріп берді? Палау, шыныңды айтшы, бәрін тауысып жедің бе? А? Бері қараш, бойың өсіп қалған ба сенің? Үлкен жігіт болып қалыпсың ғой? Наргиз, ау әпке. Әпке. Мынаны саған беретін сәт жетті. Қане, кел. Тек қана сен бақытты болғайсың. Рахмет, әпкетай. Сіздің барыңыз қандай жақсы. Айналайын, жан сіңілім. Шыға бер. Жарайды. Үйге жеткен соң қоңырау шал. Жақсы. Күтем. Жауап берші. Тұтқан ал, Шумар. Әжетай, көйлегім сізге ұнады ма? Әбден ұнады. Әдемі ме? Бәрі бірінен бір өткен әдемі екен. Ұнады ма әпке? Қатты ұнады, құлпырып кеттің. Әдемі екен, Қане, бізге бір рет келін сәлемін салшы. Тойға дайындық, әнекей. Қане. Ой, әбден жарасып кетті. Көп жаса, бақытты бол. Бақытты болсын, қосағыңмен қосағарсын. Иә. Өбірлі-шүбірлі бол, қызым. Әне, көз тимесін. Міне, болды. Келін сәлемін жасаған жарасып кетті. Иә, жарасады екен. Рахмет, әпкетайым менің. Көз тимесін. Кел, қызым, жаныма отыршы. Иә, жарайды. Мінеке, ертең той. Енді келін боласың. Үлкен өмірдің табалдырығында тұрсың. Мен сендерді көзімнің қарашығында аялап, мәпелеп өсірдім. Осындай бақытты күндеріңді атанан көре алмады. Мына Зарина әпкеңді де өзім тәрбиелеп өсіріп, тұрмысқа бердім. Қазір міне 4 құбыласы сай бақытты боп отыр. Рахмет. Сен де әпкең сияқты бақытты болғың келсе, ата-енеңді, күйеуіңді, оның ағанілерін, әпке қарындастарын, бәрін құрметтеп сыйласаң, әлбетте бақытты боласың, қызым. Лайым бақытты бол. Аман бол, қызым. Иә, жарайды, әжетай. Сіздің айтқаныңызды бұлжытпай орындайым. Әжетай, мен де бұған бір ақыл кеңес берейін бе? Иә, бер. Білеміз, ыдыс аяқты жуғанда асығып сындырып қоятын әдетің бар. Әжетай, есіңізде ме? Жақсы көретін шәйнегіңізді сындырып алғанда, иә, сөмкесіне жасырып қойып еді ғой. Сындырып қойып еді. Тағы да солай істеп жүрме, әпке ұялттыңыз ғой. Құдай қаласа, қызым, бақытты боласың. Құдай қаласа, бақытты болады.
Өте әдемісің. Нағыз ханшайым сияқты болдың. Рас айтасыз ба, әпке? Иә, рас айтам. Ханшайымнан да асқан сұлусың. Рахмет, әпкетайым. Расында да Наргиз, гүлдей құлпырып кетіпсің. Көз тимесін. Әпкең дұрыс айтып отыр, дүниедегі ең ғажайып сұлу келін болдың. Көз тимесін. Рахмет, әпке. Юлдыз әпке, үндемедіңіз ғой? Сізге ұнамады ма? Хордың қызындай сұлусың. Юлдыз өзі сондай, аузынан мақтау сөз шығуы қиын. Әй, ұнаған болса, бірден айта салмайсың ба? Ұнамаса, оны да айт. Лайло, не? Егер ұнамағанда, қазір інімнің жанында үйде отырар едім. Сіздерді жақсы көргендіктен де осы жердемін. Иә. Ой, рахмет. Севинч қайда, Лайло? Тимурды жөнге салып жатыр дедім ғой, Зара. Қалжыңдауға да болмай ма? Той бүгін ғой, әзіліңді қоя тұрсаңшы. Қош келіпсіз. Рахмет. Келіңіз, келіңіз. Амансыз ба? Тойларыңыз құтты болсын. Қош келіпсіз. Көргеніме қуаныштымын. Той-тойға аласын, құтты болсын. Рахмет, рахмет. Келіңіз. Тойларыңыз құтты болсын, аға. Сәлеметсіз бе, келіңіз. Рахмет, келіңіздер. Ассаламу алейкум. Келіңіздер. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Тойларыңыз құтты болсын, аға. Жастар Келіңіз. бақытты болсын. Рахмет, құтты болсын. Ой, әкесі-ау, әбден шаршадым. Аяғынан аяқ қалмады. Неге шаршайсың? Той басталмай жатып шаршадым дейсің. Бұл не дегенің? Ойбай-ау, осы жерде де жыныма тиесің бе? Ей, бер қара. Тұнжыраймай қабағыңда шанасы. Иә, қалай дегенмен бүгін той ғой. Ассаламу алейкум. Сәлеметсіз бе? Келіңдер, келіңдер. Келін құтты болсын. Келіңіздер, қош келіпсіздер. Уағалейкум ассалам. Келіңіздер. Маған тап қазір құдалар кіріп келетін сияқты болып тұр. Тойға құдалар келмесе бір түрлі оғаштау көрінеді екен. Анасы, мені тыңда. Қайдағы бірдеңелерді айта берме. Ұлыңның бақытын ойла. Осындай кезде артық әңгімелерді айтып қайтесің. Жарайды онда, мен ішкі жақта болам. Иә. Келген қонақтарды күтуім керек. Жақсы. Иә, бара бер. Келіңіздер, кіре беріңіздер. Ассаламу алейкум. Келіңіздер. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Той құтты болсын. Рахмет, рахмет. Мархабат. Кіре беріңіздер. Ой, өте әдемісің, көз тимесін. Көйлегің ауыр емес пе? Жоға, бәрі тамаша. Жарайды, өте жақсы болды. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Келіңіздер, қане? Жақсы жеттіңіздер ме? Рахмет. Қалайсың? Өте әдем болып кетіпсің. Рахмет. Мархабат. Сатқын, осылай шығып кете бересің бе? Бізге сәлемің қайда? Көп жаса, бақытты бол, бақытты бол. Сол жерде бір-екі рет суретке түсіп кейін келеміз. Көп кідіріп қалмаңдар. Мақұл, кеттік. Туысқан болдық енді. Иә, солай. Мен қазір келем. Лайло. Әке-шешем осы күнді көрмей кетті. Зара жан, біз жаныңдамыз ғой. Наргизаны қараш. Иә, өте әдемі. Қалыңыз қалай? Жақсы. Өзің қалайсың? Сен кетіп қалғаннан бері жағдайым жақсы емес. Кетуге мәжбүр ететін нәрселерді жасамауың керек еді. Бәрін басынан бастайықшы. Жоқ. Неге? Сен үшін бұл оп-оңай, Адамның жанын ауыртып, кейін тағы мүмкіндік сұрайсың. Үшінші рет. Саған берілген мүмкіндіктің басына су құйып болдың. Мейлі онда. Ақ жол тілейм. Саған да.
тоқтай тұршы. Омар көрінбейді ғой. Сыртта отыр. Түсінікті. Досым, жағдайың қалай енді? Жақсы, рахмет. Жаман емес, өзің қалайсың? Сен кәсіпорынға да бармай жүрсің? Қашан бармақшысың? Білмеймін. Әлі анық емес. Досым, сендерге бұлай жүрген жараспайды. Немене? Шынымен де Севенштен ажырасамсың? Қой, досым, қазір бұл туралы сөйлеспекші. Оны айтатын жер емес қой. Джафар қайда? Ішкі жақта. Ендеше бізде сонда кірек. Мейлі, жүр. Сені де көретін күн бар екен ау. Мені сағындың ба? Иә. Кеше сәл болмағанда қолға түсіп қала жаздадым. Сен қолға түспейсің. Әрдайым жанымда болғаныңды қалайым. Сені қатты сағындым. Мен де. Бір аптадан кейін бір жерге демалуға кетеміз. Үй ішіңе бір сылтау тауып айтарсың. Жаным менің. Дайындықтарың әлі біткен жоқ па? Бітейін деп қалды. Баруым керек айтпақшы. Келінмен күйеу жігіт келеді. Қалып қоймайын. Бара ғой. Құдайым ай. Жаңа ғана не туралы естідім. Зараның ең жақын құрбысы. Оның күйеуімен. Зара мұны білуі тиіс. Бұны Зараға айтпасам болмайды. Джафар. Шынайы бетбейнең енді белгілі болды. Елдің бәріне сені үлгі-өнеге тұтатын едік. Қандай өкінішті. Ондай адам емес екенсің. Менің күдігім, менің күмәнім рас болып шықты. Зара мұны білуі тиіс, оған бәрін айтуым керек. Алло? Осы жердемін, Зара. Жақсы, жарайды, қазір келем. Мақұл.
Laylo. Laylo. Beri gel. Kim do'sing, kim dushmaning ekanini bilmaysan qo'y. Bari жақсы Mazara. Жақсы. O'zingchi. Nargiz o'ta suluv kelin bo'ldi. O'ta suluv kelin bo'ldi deyim. Iya, o'ta ademi. Alo, Salomatsizmi? сәлеметсіз Sizga bergan nomerimni surashtirdingizmi? Ештеңені анықтай алмадық. Ештеңе жоқ па? Жоқ. Кімге тиесілі нөмір екенін де біле алмадым. Рахмет. Сау болыңыз. Umrimiz ham soydayin oqib o'tib bormoqda. Kimlar shodon, kimlar xor, yana kimlar qiynoqda. Sochimizga har bahor oqaralab bormoqda. Ko'zlar esa xazonda har yon bizni sochmoqda. Umrimiz ham soydayin oqib o'tib bormoqda. Kimlar shodon, kimlar xor, yana kimlar qiynoqda. Sochimizga har bahor oqaralab bormoqda. Ko'zlar esa xazonday har yon bizni sochmoqda. Ko'zlar esa xazonday har yon bizni sochmoqda. Ayozli sovuq qishdan dillarimiz titroqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Ayozli sovuq qishdan dillarimiz titroqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Kimlar bizni kutdi-yu, kim sog'indi yiroqda. Hatto chin muhabbat ham bizlarni tark etmoqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda. Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda. Ayozli sovuq qishdan dillarimiz titroqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Ayozli sovuq qishdan dillarimiz titroqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda.